Жуырда ғана ордалық Есболат Беделханның кастинг жариялағанын хабарлаған болатынбыз. Ол жайында толығырақ айтып беру үшін әнші арнамызға ат басын бұрды. Микрофон қолына тие салысымен идеяның қалай туындағанын сөз етті. Егер сіз топ құран десеңіз, әлде бір сольный әншіні тәрбиелеп сахнаға шығарам десеңіз, сізбен жұмыс істеуге үлкен үмітіміз бар, өзіміздің желаниямыз бар дейді. Топ кью-поп жанрында ән салады. Бүгінде заманауи топта өнер көрсеткісі келетіндер көп екен. Қазірдің өзінде 500-ге жуық өнерпаз ұсыныс білдіріпті. Дегенмен оның ішінен іріктеліп санаулысы ғана қалады. Алайда нақты қанша әнші қажет екенін Есболаттың өзі де білмейді. Топтың санын дәл нақты қойған жоқпын. Мүмкін 3 қыздан тұрады топ. Дегенмен қол астына келген қыздарды Есболат жақсылап дайындамақ. Бекке шыққаннан кейін, елдің алдында көрінгеннен кейін ерекше болу керексің. Соған лайықты болған деген ол әр сынға да дайын болу деген сөз. Сондықтан сынға да дайын болады менің болашақ топтар. Қыздар тобым. 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпарлар іріктелер деп сенеміз. Айтпақшы, жуырда Есболаттың жеңгесі Асыл Инстаграмына мынадай фото жүктепті. Онда оператор Азамат Дулатов пен ағайынды Беделхандар тұр. Олардың тың дүние дайындап жатқанын аңғардық. Оның не екенін сұрадық. Үшеуміз қосылып кино түсіргенбіз. Көркем фильм. Запрещенный танец. Сол сияқты бір материал, сол сияқты бір жаңалық болу мүмкін деп айта салайын. Оны уақыты келген кезде біле жатармыз, тек созып жібермесеңіздер болғаны.